Бұрын мектептегі оқулық эстафета іспеттес еді. Бір оқулық келесі балаға берілетін. Ал қазір ол үрдіс жарамай қалды. Жыл сайын бағдарлама өзгеріп отырады. Құдды бір заңға толықтырулар енгізіліп жатқандай. Жылда өзгере беретін бірізге түспеген оқулық бала тұрмақ мұғалімнің миын айналдыратын секілді. Оқушыға керек оқулықтардың сыртында жалпы оқырманға қажетті кітапты шығарудың жайы жақсы ма? Ойды сан саққа жүгіртіп, кейіпкермен бірге өмір сүргендей күй кештіретін көркем әдебиеттің жазылуы деңгейі қалай? Жоғары дей аламыз ба? Жоқ, әлде көркіне көз тоятын, бірақ ішкі мазмұны мәз болмаса да мұқабасы қымбат кітаптарды көбейту керек пе? Жалпы елдегі кітап бизнесінің бүгінгі көрінісі қандай? Ассалаумағалейкум ағайын, эфирде іскерлер уақыты бағдарламасымен Әмірболат Құсайынұлы. Баспа ісінің беталысымен оқулықтар жайында ой қозғайтын студия қонағы Анарс баспасының директоры Қадырбек Құныпияұлы мен баспа және полиграфия ісінің қайраткері Қоңғыр Мұқатайқызы Мұқатаева студиямызға қош келіпсіздер. Жалпы бүгінгі қозғайтын әңгімеміз жаңа айтқандай елдегі кітап ахуалы, кітаптың дамуы. Енді біз алдымен әңгімемізді кешеден бері басталған қоңыр күзде қоңыраулатып жеткен мына оқушылардың мектепке бару уақыты, осылардың кітапқа қол жеткізу жағдайынан бастасақ, ата-аналардың жалпы елдің барлығын айтатыны кітап жетіспейді және жетіспегеніне қарамастан бағасы қымбат дейді. Мектеп оқулығының бағасы мен сапасына қандай баға берер едіңіздер? Енді біреудің әлгі агородына тас лақтырмай қояйық, өйткені біздің сала емес оқулық шығару. Жалпы өз басымдағы жағдайды айтсам, сіз баспагер, баспа директорсыз. Иә. Кітап шығарасыздар? Кітап шығарамыз. Бірақ мектеп оқулықтарын басып шығармайсыздар? Жоқ, ол жағынан бізде маманданған баспалар, арнайы баспалар бар. Қоңғыр Мұқатайқызы жақсы біледі ол жағын. Атамұра және мектеп баспасы бөлімше. Алматы кітап басады. Алматы кітап біразын басады. Бірақ баспа болғаннан кейін, бұл сұстыңда енді шет жағын осы салада жүрген маман болғаннан кейін біледі деп студиямызға шақырып отырмыз ғой. Бағасы мен сапасына тоқталып көріңізші. Бағасы мен сапасына енді өз басым тоқталатын болсам, биыл баламыз мектепке, мектеп 6-шы класқа барды, 131-ші мектеп лицейде оқиды. Бізде сатып алуға барған жоқпыз кітап дүкеніне. Бізде мектеп өзі қамтамасыз етті, балаға керекті кітаптарды өздері кітапты берді. Сонда мұндай қиындық туындаған жоқ біздің басымызда. Ал жалпы хабарларға салсақ, кейбір жерлерде кітап жетіспеушілігі бар деп айтып жатыр. Сізге бір сұрақ. Биыл төменгі класс сынып дейміз, осыларға тағы да бірнеше пән қосылды. Білім және ғылым министрлігі оны мәлімдеді. Жалпы осы жаңа пәндерді кіргізе беру оқушыларға ауыр салмақ емес пе? Оның үстіне бізде бірнеше ауысыммен оқиды. Оқушылар көп, мектеп аз деп жатамыз. Осы алдыңғы бар бағдарламаларға үлгермей жатып, жаңадан пәндерді, сағаттарды кіргізу қаншалықты тиімді? Оқушылар үшін қаншалықты зиян немесе пайдасы бар? Енді әрине мен онда ол жағынан айтатын болсам, жалпы енді өзіңіз жаңа айтып кеткенде, бұрынғы уақытта бір кітапты эстафета сияқты бірімізден біріміз алып оқушық деген. Иә, рас, солай болатын. Ол кезде енді өзі өмірдің талабы да солай болды, сұраныс та солай болды деген сияқты. Ал енді бүгінгі күнде біз мына егемендік алғаннан кейін тек қана сол ескі сүрлеумен жүріп отырмадық қой. Бүгінгі күнде енді біздің ғылымға деген көзқарасы өзгерді, білімге деген көзқарасы өзгерді, өмір талабы өзгерді деген сияқты. Бізде әлемнің ғылым білімінен қалмауымыз керек деген сияқты. Сондықтан да өзіңіз естіп отырғандай, мінекей бүгін бірінші класстан бастап үш тілде оқытылу керек деген сияқты. Соған байланысты әрине енді ол кітаптар осылай толықтырылып отыр, жаңалықтар кіріп отырады жыл сайын. Оның енді шығарылымы қалай, кімдер шығарып жатыр, сапасы қалай деген сияқты мәселелер. Бұл мәселе жекеше тоқталу керек дейсіз ғой. Жекеше тоқталатын нәрсе. Яғни бұл тұрғыда келген кезде айтылатын әңгіме көп, шешілмеген, түйіні шешілмеген мәселе барлық дейсіз. Дұрыс айтасыз. Ал енді жалпы неге осылай бізде жаңалықтар жиі енгізіле береді деген сұрақтың айналасында келетін болсақ, әрине енді ол өзі біздің жаңағы өмірдің талабынан туып отырған нәрсе. Өзіңіз енді ойлаңыз, енді бүгін мысалы үшін мектептерде бірінші класстан бастап үш тілде оқыту деген мәселені көтеріп жатыр. Жақсы, ол түсінікті. Тіл оқыту, тіл керек деп айтайық. Бірақ математика дейміз, немесе бұрыннан қалыптасқан ана тілі, қазақ тілі дедік, әліппе дедік. Осыларға балама түрде де шығып жатқан кітаптар көп. Өте көп балама түрде.
Бір кітап, бір оқулықтың 3-4 түрлі кітабы бар. Ал осы кітап баланың миына қабылдай ала ма бала? 6 жастағы, 8 жастағы бала. Енді әрине мен ол саланың маманы болмаған. Сіз енді филолог ғылымдарының докторы, кандидатысыз. Бірақ дегенмен де менің айтайын дегенім, ол енді жалпы жаңағы бала қабылдай ала ма, алмай ма деген мәселені оның бәрі бірден кіргізіле салмайды ғой. Әрине, оны менің жаңағы медицина саласы қызмет жасайды. Садиктерден дайындалып келеді, балабақшалардан олар дайындалып келеді. Содан кейін қарап отырсаңыз, бүгінгі күнде балалардың даму, өру деңгейі әртүрлі. Мысалы, кейбір балалар өте жақсы қабылдайды, кейбір балаларға жаңа қабылдау кішкене деңгейі төмендеу болады деген сияқты. Соның әсерінен де бүгінгі өзіңіз қарасаңыз, мектептің де деңгейлері әртүрлі болып келіп жатыр, мысалы үшін, иә. Мысалы үшін, деңгейі жоғары балаларға жаңағы деңгей талабы биік мектептерге барып жатыр. А жалпы менің өзім ойым бойынша, әрине, өйткені балалардың өзіңіз қарап отырсаңыз, балабақшаның өзінде де балалардың жаңағы даму деңгейлері әр қарай. Сондықтан да ол даму деңгейі жоғары баланы неге ол жаңағы бірдей ұстап отыру керек? Жақсы, мынандай бір сұрақ туады. Жалпы жыл сайын осы жаңағы айтып жатырмыз, математика, алгебра болсын, басқа да химия болсын, пәндер болсын. Оның негізгі бұрыннан қалыптасқан өзінің әдіс тәсілі бар, негізгі қағидасы бар. Осыларға балама түрде кітапты шығара беру ол бір жаңалық деп айтуға тұра ма? Бір шеңбердің айналасында жүрген бір дүние емес бұл. Балама кітаптарды ол жалпы мектептерге бірден жібермейді ғой. Ол эксперименталды мектептерге жібереді деген сияқты, мысалы үшін. Әуелі оны көреді деген сияқты. Жақсы. Онда қазір кітапты білім министрлігі 100% қамтуға тырысамыз дейді. Иә. Мектептерге тегін таратылады. Иә. Бірақ сонымен қоса оқулық жетпей толып жүрген баласын базарда сүйрелеп жүрген ата-ана. Бұл жылдағы қалыптасқан үрдіс. Базардан сатып алады, кітап дүкендерінен сатып алады оқулықтарды. Бірақ бұны білім министрлігі 100% оқулықпен қамтыдық деп айтады дағы, бірақ кітапты саудаға жібереді. Бұны қалай деп айтуға болады? Мен енді бір жақ, мұны қамтамасыз ету деп айтуға болады ма? Сатып алған кітапты. Қамтамасыз ету жағынан кішкене айтып кететін болсам, жалпы енді сіз айтып отырсыз ғой, мысалы өзіңіздің мектебіңізде сіз аяғыңыздан таусылып кітап іздеген жоқсыз, мысалы оның бәрін мектеп өзі дайындап қойыпты деген сияқты. Бұл жерде кішкене ұйымдастыру шаралары жағынан да кемшілік кетіп жатады ма деп мен ойлаймын, өйткені жаңағы мектептер дер кезінде өздеріне қажетті жаңағы кітаптармен сатып ала алмай қалған, сол енді ұйымдастыру жағынан кеткен қателерді ойлаймын. Ал себебі бізде баспалар уақытында шығарып отырады оны. Жалпы ақыры сатып алатыны бар кітаптарды жан-жақтағы саудагерлерге бірнеше үстеме баға қосып сатқызғанша мүмкін мектептен сатып ала берген дұрыс. Әрине, мектеп арқылы ұйымдастырған өте дұрыс шара болар еді. Ұйымдастыру шараларында осы жерде көп нестыковкалар дейміз ғой, сәйкессіздіктер орын алып жатқаны рас. Дегенмен де енді қай мектеп өзінде қанша бала оқиды, қанша балаға кітап керек екенін нақты біледі. Мектептердің артық ешкім білмейді ғой, әрине. Сондықтан да тікелей мектептердің өздерінің айналысқаны жақсы деп ойлаймын. Ал бір жағынан алып қарасаңыз, мысалы үшін бізде баспалардың мысалы үшін уақытында кітап шығара алмай жатқаны, мысалы үшін қазір жалпы жаңағы өзіңіз айтып отырған балама кітаптарды, одан кейін жаңағы мектеп оқулықтарын мысалы үшін Атамұра шығарады, мектеп шығарады, Арман ПВ шығарады, содан кейін Алматы кітап шығарады, Аруна шығарады. Олардың бәрі министрліктің берген мысалы үшін тапсырмасы бойынша уақытында шығарып отырады. Ал оны шыққан кітапты әрі қарай уже жеткізу жаңағы ұйымдастыру шараларының кемшілігінен кетіп жатыр деп өзім ойлаймын. Жалпы бізде бір оқулық биыл шықса, ол келесі жылы дәл сол сыныпқа көшетін оқушыға жарамай қалады. Жыл сайын кітап шығара беруді білім және ғылым министрлігінің бизнесі деп айтуға бола ма? Жоқ, әлде басқа біреулердің бизнесі үшін жасалып жатқан дүние ме деп? Бір жылдың ішінде қаншалықты ол балаға жаңалық, оқитын баланың кітабына қаншалықты жаңалық енгізіп кетуі мүмкін? Биыл оқыған кітап келесі жылы жарамай қалады. Бұл енді пәндік ерекшеліктерге байланысты дүние. Мысалы, гуманитарлық саладағы әдеби өзім жақсы білетін әдебиет оқулықтарына келсек, мысалы қазақ тілі оқулықтарына өзгеріс енгізе алмайсың әр жыл сайын. Өйткені қалыптасқан жаңағы қағида бар, ереже бар, ол міндетті емес өзгеріс енгізу. Ал енді әдебиет пәніне келейік. Әдебиет пәнінде жаңағы компьютердің құлағында ойнайтын айфон дейміз, телефонның асты үстіне шығарып бәрін оқып алған балаға 11 буынды шұбыртпалы ұйқаспен 20-30 жылдары жазылған бір ортан қолды авторлардың өлеңін жаттатып өте қазіргі заманда қиын. Бала жылап жібереді. Ана бәленбай шумақ өлеңді жаттау. Жақсы, бұл оларды өзгертіп отыру керек. Өзгерттігіңіз енді өзгертетін уақыт бір тізге, бір қалыпқа салатын уақыт болған жоқ па? Болды. Жоқ, сіз биыл қалыпқа салғанмен заманның ағымына ілесіп отыру деген нәрсе бар ғой. Келесі жылы көзқарас өзгеруі мүмкін. Биылғы жазылған дүние келесі жылы ескіруі мүмкін. Өйткені уақыттың қазіргі жылдамдығына
енді көзіміз жетіп отыр ғой, өте тез даму үстіндеміз. Сондықтан әдеби дүниелер, осы гуманитарлық пәндердің басым көпшілігі жыл сайын демесек те бір 500 сайын ревизияға ұшырап, тексеруден өтіп отыру керек.